Эй, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрахмет KZ. Бүгін біз, достар, Garden of Banban'ды ары қарата жалғастыратын боламыз. Алдыңғы бөлімде, достар, біз дейтін полный бұл ойынды бітіріп тастаған болатынбыз. Бірақ, достар, біз анау жаңадан шыққан несін көрген жоқпыз. Достар, мен дейтін соңғы ойыншықты алмаппын. И соны тауып алдым. Ютубтан барынша іздендім. Мінекей, достар, енді қазір мынаны ашу керек екен. Так, әйтеуір бірдеңе қылып алдым, достар, барлығын. Ё-моё, анау не қара қағаз ма? Кән? Ой, не айтып кетті мынау? Так, жарайды. Ема, е, не мынау? Айбай! Өле, достар. Не болып кетті? Анау шошқа. Е, анау алдындағы шошқа емес пе? Достар, кешірім сұраймын, егер алдында шошқа кездестіре алмадым. Бірақ видеоның превьюіне қойып қойған болатынмын. Так, не болып кетті? Қайтадан бастаймыз ба? Ема, бірақ. Ема, е. Мына суреттер неғып бүйтіп кеткен? Бәрі тіке қарап тұр. Мә, қайтадан бастаймыз ғой енді, жарайды ал. Так, мынаны алайық. Ема, ананың көздері не болып кеткен? Неге тіке қарап тұр барлығы? Мә, қайтадан ба? Жақта ойыншық, а, жоқ, ойыншық алмайды екенбіз, достар. Жарайды, онда ештеңе етпейді ал. Кеттік ал. Ойнай берейік. Аламыз. Походу, ойыншықты қайтадан жинамаймыз ау. Алты ойыншықты әрең дегенде алдым ғой. Так, енді көрейік ал. Так, мына жерге басайық ал. Оппана. Ана жерге қайтадан. Достар, мен барынша іздендім. Қалай осындай зат істеу керек екенін сіздер үшін, достар, іздендім. Опа, қараңыздар, достар. Ана жерде құс жоқ, прикинь. Е, бармаймын мен. Ана жерде біреу жүр ғой, достар. Ана шошқа ұқсайды екен, достар. Так, е, мен ана жерде құсты көріп тұрған жоқпын че то. Кәні, басайық мен. Так, қайтадан ба? Йо, жұмыртқаны қайтадан жинаймыз ба? А, жоқ, қараңыздар, достар, мына жерде құс жоқ. А, мынандай жұмыртқасын жинап не ойлап, ойыншық болып кеткенсің ба, бауырым? Ей, или баласы ма мынау? Я ойыншық айналып кеткен екен. Мә, қайтадан ба? Так, онда мынаны басайық. Так, мына жерге шақырайық дронды. Достар, мен әбден іздендім бұл ойында қалай, не істеу керек екенін барлығын. Так, опа, енді жұмыртқаны ауадан пайдалы бола салдым деп қалсам ба? Так, мынаны ала салайық. Все, жұмыртқаның бәрін алған сияқтымын, достар. Кеттік, анаған тапсырайық. Ей, бауырым ай, маған өйтіп шауырса берме сен өйтіп. О, болды. Так, а, міне, достар, кілт. Кілт деп андай карточка. Сен оны қай жақтан туып алдың, ә? Аузыңда жоқ қой сенің. Біртүрлі ойын екен негізі. Так, мына назар аудармай ақ қояйық. Так, мына дрон шақырып алып, достар, тезірек ойынды өтіп тастағым келіп тұр, өйткені менің, достар, уақытым аз, сондықтан тезірек бітіріп тастағым келіп тұр. Опа, есік, сол баяғы балға. Так, кеттік ал. Мә, мына шашып кете салдым мен. Так, болып, бәрі менің неміз ғой. Так, кеттік ал. Енді сонда ше, мынау мен қуалайын деп тұр ма? Е, мен сені бір ақ теуіп құлатамын ғой просто алдында. Мен қорықтым да сен. Блин, мынау быжыңдап жатыр ше. Опа, мынаны басу керек екен ғой, айтпақшы, ұмытып кеттім. Неғып құс жүрген мына жақта? Е, тышып қойған ба бұтына? Сөйтіп аяғына жағылып қалған ба, бір бәле ғой. Е, ана головоломканы қайтадан істеймін ба мен? Істегім келіп тұрған жоқ ше оны. Так, кеттік, алып жүрейік. А, бетім быжырлап жатыр, достар, базар жоқ. Е, достар, біз ана жақтан өтіп кеткен болатынмын видеоны ұстап қоя тұрып. Енді қазір, достар, біз кететін боламыз бұл жақтан, яғни екінші бөлімге кететін боламыз. Так, мә, бүкілі бүйтіп тесіліп қарап тұр, достар. Какой то мен бірінші рет көрген сияқты. Так, е, бірақ шынымен де бірінші рет көріп тұрмын мен. Походу, суретке жан біткен ау. Ей, тұршы ғой. Алдыңғы бөлім, ей, кешегі бөлімде, достар, біз осы жерге келген болатынбыз. Мен сол кезде білмеймін, мына жаққа кетіп қалған болатынмын просто. Достар, мына ойынды бірінші рет ойнап тұрмын. Еще тағы Ютубтан былай зерттедім бұл ойын қалай ойнау керек екенін. Мына жерден қазір лифт келу керек. И сол шетте дейді ғой, достар, қызықтың бәрі. Опа, лифт келді. Мә, шіріп кеткен, түрі ырсиып кеткен. Мынаны қараңыздар, достар. Есігі быж шығып жатыр. Опа, мынаны басайық. Е, дрон, қалдың ғой сен. Ё-моё, анау тез кетті ғой че-то. Дрон, қалдың ғой. А, жоқ, менімен бірге кетіп бара. Е, ана астына кетіп қалды, тупой. Ойбу, кеттің ғой, бауырым, сен жейді қазір. Ё-моё, ё-ма. Так, ойыншық беру керек екен мынаған, достар. Фу, түрін қараңыздар, достар. Алдында шошқа емес па? Так, мынандай ойыншықтар беріп жатырмын. Е, ашсың ба, бауырым? Бетің андай, походу, мен күтіп жатқан сияқтысың ғой, қашан ойыншық береді екен маған деп. Так, тағы беремін ба? Бейшара ана ойыншықтарды жеп жатыр. Қалай жеп жатсың, брат, сен? Жұтып жіберіп жатсың ғой деймін. Ей, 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 қой, бауырым, қой, қой, қой. Ей, мен тәтті емеспін, қой, бауырым. А, тупой қуып жатыр мынау. Ей, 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 қой, қой, қой. Ей, ей, үйтпе, үйтпе, өйтпе, өйтпе. Анау тісің ауырып кетеді. Өлі, а, жағы ауырды ау байғұстың. Ойбай, ей, қойшы, ей, қарамашы өйтіп маған. Ғашықсың ба, не қарай бересің маған? Бітті, достар, ойын. «Ваше лицо знакомо», — дейді. «Впереди длинное путешествие», — дейді. Бопты онда. «Остановитесь, прежде чем поиски приведут в ловушку». Ловушка екенін біліп тұрмын ғой. Сен маған ловушка істеп жүрсің ғой. «Оставьте бездну нетронутой», — дейді. Қой ондайыңды. Болды. Ей, үш, как көзім бір ақ ұрам. Қой, бауырым. Ей, үйт, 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 ей, үйтпе, үйтпе, үйтпе. Қой, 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 қой. Болды, ақылың бар ғой, шошқа бас. Шошқа десе, ойыншықты жемейді, жұта салады екен да бұл да. Оппана, достар, осымен ойын бітті. Қалай, достар, сіздерге бүгінгі видео қатты ұнады ма? Видео ұнаса, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен болған мен, Нұрахмет Кезет. Өте қызықты ойын болды. Давайте, достар, сау болыңыздар.